Елордада Шабы Тарган Фест фестивалінің ашылу салтанаты өтті. Бұл өнер университетінің ректоры Айман Муса Қожаеваның бастамасымен қолға алынған арган концерттерінің бірінші маусымы. Фестиваль аясында қазақстандық және шетелдік музыканттар өз өнерлерін ортаға салды. Откроет концертный сезон замечательный органист. Концерттік маусымды Германиядан келген керемет арганшы Аксель Флирль ашты. Ол Рим папасы Франциск понтифигінің арганшысы. Кеште арган аспабына арналған Батыс Европа классикасының ең үздік шығармалары шырқалды. Для органа. Қазақстанның астанасында неміс музыканты арган музыкасының бірнеше ғасырын қамтитын бағдарламасында. Қазақстанға алғаш келуім. Концертте Батыс Еуропа музыкасының барлық әдемілігін көрсетіп, тыңдармандарды Яган Себастьян Бах, Георг Бем, Франсуа Куперенның теңдесті шығармаларымен таныстырғым келді. Сонымен қатар Вагнердің де туындыларын орындамасқа болмайды. Ол менің жерлесім. Бұл жерде неміс аспабымен ойнап жатқаныма қуаныштымын. Жұмат Шанин атындағы Шымкент қалалық қазақ драма театры 89-шы маусымның шымылдығын түрді. Өнер ұжымы көрерменге Думан Рамазанның Абылай ханның арманы қойылымын ұсынды. Эпикалық драма Абылай ханның жоңғарларға тұтқынға түскен кезінен басталады. Қойылымда оның қазақ халқын өмір өткелегінен қалай аман есен алып шыққаны баяндалады. Негізі Абылайдың сол кездегі бір шетінен айдаһар, бір шетінен аю қысып тұрған кезіндегі, оның үстіне анау солтүстіктен жоңғар хандығы төніп тұрған кезде, қазақтың кетіп қалған талай жерін қайтарып, елді аман есен алып қалғаны, оның үстіне өзінің өмір баяны, өзінің ішіндегі жан дүниесіндегі арпалыс бүгін сахнадан көрініс табады. Абылай қазақ хандығының 18-ші ханы, Жәңгір ханның 5-ші ұрпағы. Сахналық шығармада оның көшбасшылық қасиетімен бірге адами болмыс бітімі, сарабдал қайраткерлігі, сұңғыла саясаткерлігі, асқан ақыл парасаттылығы мен ержүрек батырлығы көрсетіледі. Абылай ханның рөлін 7 жылдан бері сахнада сомдап жүрген Махмет Әлі Дәриев әр қойылым барысында қобалжитынын жасырмады. Қазақтың бірлігі үшін, елдің қамы үшін жанын қиған бабаларымыздың, ұлы тұлғалардың бірі қазақты біріктіремін деп бар күш жігерін жұмсаған қазақтың ұлы ханы. Ұлы тұлғалардың рөлін сомдау деген өте жауапкершілігі мол жұмыс қой. Сондықтан да қиын болды, әрине қиын. Қолымыздан келгенше ойнап келе жатырмыз. Құланшы заманауи өнер орталығында кеңістікті зерттеу уақыт метаморфозалары атты көрме ашылды. Онда бірден екі талантты суретшінің жұмыстары ұсынылған. Біріншісі танымал поляк суретшісі Войцек Ван Гор, екіншісі жерлесіміз Мәжит Байтенов. Авторы аңыздардағы метафизикалық бейнелерді тауып, кенеп бетіне түсіреді. Бір қарағанда екі қылқалам шеберінің жұмыстары бір-біріне мүлдем ұқсамайды. Дегенмен картиналардың мағынасына мән берсе, екеуіне ортақ ой бар екенін аңғаруға болады. Не совсем сразу определилась. Қазақстандық суретшіні таңдау барысында көп ойландым. Мәжит Байтеновтың жұмыстарын көргенде, Войцек Ван Гордың картиналарындағы философиялық терең мағынаға тең келетін туындыларды одан артық ешкім жасай алмайтынына көз жеткіздім. Екі автордың да өздеріне тән әлемдері мен кеңістіктері бар. Олар қандай да бір талаптарға сәйкес келмейді. Олардың шығармаларындағы уақыт көп өлшемді, ал кеңістік шексіз. Көрмеге 4-5 ай алдынан дайындалған. Мына көп жұмыстар жаңадан. 20 үлкен-үлкен жұмыстарды жерге салып, лай салып дегендей. Өйткені мынаны ғимараттың өзі нетеді ғой. Масштабы басқаша, адамды өзі нетеді. Художник бірдеме дайындалу керек. Ал қазір біз сіздерге жақын күндер өтетін іс-шаралар туралы айтып береміз. 24-ші қыркүйек күні Теміртау қаласының балалар мен жасөспірімдер театры гастрольдік сапар аясында Шымкенттегі орыс драма театрының сахнасында «Смешные деньги» қойылымын ұсынады. 24-ші қыркүйек күні Жанторин атындағы театр труппасы «Құлагер» драмасын көрсетпек. 24-ші қыркүйек күні Ақмола облыстық орыс драма театры «Сиротливый запад» рок драмасын сахналамақ. Жіберіп алмаңыздар.